Баршаңызға сәлем. Қазақстан тарих порталы Quiz Please интеллектуалдық ойынын бастайды. Арман Ақбердиев, Ақтау қаласының тумасы, 14 жыл бойы адамдарға кәсіптің қыр-сырын үйретіп келеді. Үйленген, 3 баланың әкесі. Отандық арналардың бірінде жүргізуші болды. Ұлыбританияда бірнеше рет болған Арманның арманы қазақ жастарының білім алып әлем шыңын бағындыру. Сонымен қатар ол саяхаттағанды да ұнатады. Саяхаттағанда қалай? Сол Бурабай, Астана маңындағы жақын демалыс орындары. Бір сөзбен айтқанда отандық туризмді қолдайтын адам. Меруерт Тілебалдиева, Жамбыл облысы Мойынқұм ауданында дүниеге келген Астана халықаралық университетінің аға оқытушысы, тарих ғылымының магистрі, қазақ, орыс, ағылшын және түрік тілдерінде еркін сөйлейді. Бос уақытында студенттермен бірге театр және музей аралағанды ұнатады. Меруерт ханымның басты хоббиі садақ ату. Бүгін неше жебені дөп тигізер екен, көрейік. Арман Мырзаға бүгінгі ойын қиынға соғары анық. Арман, Меруерт, тағы да қош келдіңіздер. Қалдарыңыз қалай жалпы? Қандай жалықтарыңыз бар? Сіз бастай беріңіз. Қош көрдік. Қош көрдік. Керемет. Бүгін Астанада көктемнің лебі сезіліп тұр. Біздің енді Қазақстан тарих порталы болғандықтан сіздерге сұрақ, иә? ОБТ тапсырдыңыздар ғой. Екеуіңіз де ОБТ тапсырдыңыздар ба? Ең бірінші тапсырған біздерміз. 2003 жылы ең бірінші тапсырған. Неше балл алдыңыздар тарих пәнінен? Есімізде жоқ ол. Менде жалпы балл сонда 2002 жылы тапсырғанда 78 ғана балл болған. Жалпы ол 4 пәннен. Жоқ, нақты тарихтан қанша? Тарихтан ол әрқайсысында 25 сұрақ болғанда, тарихтан менде 18 ғана болған. 25-18. Дұрыс, бірақ қазір тарихшы ретінде сабақ бересіз, иә? Жақсы. Сіз тарих пәнін қалай оқыдыңыз мектепте, Арман мырза? Енді қазір бизнес тренерсіз. Бизнес, айтам ғой, бизнес тақырыпқа шақырған кезде жақсы болады деп, тарих енді біздер деген 2000-нан бері оқыған жоқпыз. Тарихта енді есімде қалғандары, айтам ғой, осы тақырыпта, осы бағдарламаның соңында жақсы өтсем, тарих мұғалімнің атын айтамын. Сәлем жолдайым. Өтпей қалсам болады, сәлем жолдамаймын. Жақсы. Бірақ Арман мырза бүгін батыл. Неге десеңіз, тарихшыға қарсы шығып отыр, иә? Сіздің қолыңыз алып қойыңызшы. Осы. Жақсы. Ендеше көпке созбай ойымызды бастайық. Алдымен ойынның шарттарын түсіндіріп өтейін. Біздің ойынымыз 3 бөлімнен тұрады. Бірінші бөлім өте оңай сұрақтар, жеңіл, оны көз жұмып ойланбай жауап берсеңіздер болады. Екінші кезеңде сәл орташа, бірақ 4 нұсқаумен болады. Яғни бір дұрыс нұсқасын таңдайсыздар. Сосын нұсқаның бәрін оқып кеткенше күте тұрасыздар. Сіз тарихшымын деп бірден жауап беріңіз. Арманыңызға ұят болып қалмайды. Жақсы. Сосын үшінші кезең суретті сипаттау деп аталады. Яғни белгілі бір тарихи тұлға немесе тарихқа қатысты бір сурет болады. Сол жерді табасыз. Оған да 1 ұпай. Ал егер де суретті сипаттап, ол кім, қай жер тұлған десеңіз, 2 балл қосып беремін. Келістік қой, иә? Келістік. Ендеше бастайық. Арман, Меруерт, бізде бірінші кезең, дайын болсаңыздар, мен оқи берейін. Бұл жерде шапшаңдықты талап етеді, кім бірінші жауап береді, соған бір балдан. Келістік қой. Бірінші сұрақ, Қазақстан қай жылы тәуелсіздігін жариялады? 93. 91-ші. Арман, жеңдім. 2 жыл жетпей қалды, Арман. Жақсы. Бір ұпай Меруерт ханымға. Жақсы. Асықпаңыз, бұл жерде асықпаңыз. Сізді күтіп тұрды Меруерт ханым, көрдіңіз ғой тактикасын. Сізді күтіп тұрды, дұрыс жауап берме, жауап берме деген сияқты. Бұл жеңілдік болды Меруерт ханымның тарапынан жасалған. Жақсы. Жақсы. Екінші сұрақ. Қазақстан Республикасының мемлекеттік елтаңбасының авторы? Ниязбеков. Ниязбеков. Жандарбек Мәлібеков. Мәлібеков. Шәкен Ниязбеков. Шәкен Ниязбеков. Жоқ, кім айтады бірінші? Бірінші сіз айтасыз ба? Мен Ниязбеков бірінші айтып қойдым. Бірақ енді ойланып қалдым, Мәлібеков. Жандарбек Мәлібеков негізгі авторы. Бір-бір балл. Тамаша. Бір балл екен. Жеңіл болсын, сіз тарихшы дегенмен. Жақсы. 2-1. Жақсы. Үшінші сұрақ. Жеңіл сұрақтар көріп тұрсыз ғой. Жеңіл ғой. Өте жеңіл. Жеңіл, иә. Жеңіл деп қойдық. Теңгеме жасырып алдым былай. Жақсы. Үшінші сұрақ. Алманың отаны деген бейресми атауы бар қала? Алматы. Қалай?
Алманың атауы. Алма деген атауы бар, бір есімі қала. Яғни алманың атаны, атасы деген. Алматы. 2-2. Тамаша. Деп ойлаймын, ой қыза түсті. Және 4-ші сұрақ. Қожа Ахмет Яссауи кесенесі бар ғой, соның ішінде, яғни дәл ортасында не орналасқан? Тайқазан. Сіз әдейі жоқ беріңіздіңіз бі? Сізге шанс беріп отыр. Мен жақындары Түркістанға барып келгенмін, сол есімде қалып қойды қазандырған. Жақсы, 2-2 болды, енді 2-3. 3-2 болып тұр енді. Ең соңғы, бірінші кезеңнің ең соңғы сұрағы. Бұл енді қиынақ болуы мүмкін. Шәкен Айманов атындағы Қазақфильм киностудиясы құрылған жыл. Так, Шәкен Алғашқы фильмдер жалғастаған. Я 1938 жыл болу керек. Кішкене жақындарыңыз нақты емес. 37 сияқты сол. Сәл жақындап тұрсыздар, бірақ 39. 1-2 жыл ба? Алға ма артқа ма? Киностудия құрылды, онда 40 жыл құрылған. Өйткені 38 жыл бірінші фильм түсірілді. Дыбыссыз Амангелді фильмі. Бірақ оның алдында құрылған. 36 ғой деп па? Онда 36. Соған жақын, сәл қалды. 35. Кете берейін бе? Түбі. Барлық сондай шыққан. 30-30 шамасы. Біреуін айтыңыздар, біреуін. Так, 1900. Үшкен санайын, болмаса. 34 жыл. 34 жыл. Аха, іште. 34 жыл. Бізде бірінші кезең аяқталды, есеп 3-3 болып тұр, иә? Тамаша. Өте табысты ойын. Бір-біріңіз қолыңызды алып қойыңыз. Керемет екен шынымен. Арманыңызды. Ал құрметті көрермен, бізде екінші кезең басталады. Есеп 3-3, ойын қыза түсті. Ары қарай көреміз не болар. Меруерт, Арман, көңіліңіз қалай? Жақсы ғой бәрі. Қорқынышты деп екінші кезең. Әрине, Меруерт ханымға тарихшы. Жақсы, екінші кезең бастайық. Бұл жерде нұсқамен айтамын. Бір нұсқасын таңдайсыздар. Бірақ соңына дейін тыңдап алыңыздар, иә. Бірінші сұрақ. Кеңес одағының батыры Әлия Молдағұлова қай өңірдің тумасы? А. Орталық Қазақстан. Б. Шығыс Қазақстан. С. Алматы қаласы. Д. Ақтөбе облысы. Ақтөбе облысы, Әлия Молдағұлованың аэропорты бар, содан білемін. Қобда. Қобда не бас, оларын сүйіп өскен. Бірінші жауап берді, алматы қаласы. Дұрыс, иә? Д жауабы Ақтөбе облысы. Бұл енді кез келген қазақ біледі, енді ұшып жүрген сіз енді аэропорттан білемін. Аэропорттан берілген. Жақсы, екінші сұрақ, екінші кезеңнің екінші сұрағы. 9-шы және 10-шы ғасырлар аралығында алғаш рет айтылған қазақ халқының ұраны. А. Аттан. Б. Алаш. С. Әруақ. Д. Аблай, аблай. Қай ғасырды? 9 және 10-шы ғасырлар аралығындағы қазақ халқының алғашқы ұраны. Неге ұрандады біздің сол? Аттан. Аттан. Жоқ. Әруақ деп айтқан сияқты бір кені. Әруақ. Аттан сіздікі әруақ болып тұр, иә? Менікі әруақ. Сіз әруақ деп отырсыз. 9 және 10-шы ғасырлар. 9. Так, алаш емес, әруақ, аттан. Тағы бір варианты нұсқасы? Абылай. Так, абылай да емес. Әруақ, аттан, абылай. Алаш деген әруақ деп қала берейін. Әруақ да болды. Да, аттан деп айтқан сияқты. Өйткені алаш 20-шы ғасырдың басы деп белгілейміз. Абылайдың заманы ол 17-шы ғасырдың екінші жартысы. Енді аттан әруақ деп айтатыны да, бұл Қазақ хандығының түсінде де айтылды ғой негізі. Әруақ деп батырлардың рухтанып шақырған. Ана шабуылға шыққан кездерде әруақ деп айтқан. Негізі бұл нұсқаның барлығы келеді. Аттан деп те, әруақ деп те, абылай деп те атанған негізі. Сондай ұрандар болған. Сондықтан сіз де екеуіңіз де бірдей дұрыс таптыңыздар деп ойлаймын. Сосын бір-бір балдан қосып берейін. Өзім олжа, өзім би деген сияқты. Өзім беремін ол жерде. Жақсы, үшінші сұрақ. Алматы. Алматыда ашылған алғашқы жоғарғы оқу орны. Вариант. А. Қазақ мемлекеттік медицина институты. Б. Ауыл шаруашылық институты. С. Абай атындағы педагогикалық институт. Д. Тұран университеті. 1928 жылы Абай педагогикалық деп. Сіз кішкене қосылыңыз, Меруерт ханым. Жақсы, жақсы. Бұл кісі осы педагогтар 6-да 4 болып тұр. Дұрыс тапты. Ең алғашқы ашылған жоғары оқу орны, яғни Алматы Абай атындағы педагогикалық институт. Екіншісі Оралда ашылды. Иә, дұрыс айтасыз. Және 4-ші сұрақ, екінші кезеңнің 4-ші сұрағы. Қазақ хандығымен алғаш достық қарым-қатынас орнатқан ел. А.
Моғолстан. Бұл да енді логикаға келеді, және логикаға салсаңыздар, бірден табасыздар. А. Моғолстан, Б. Ноғай ортасы, С. Италия, Д. Әбілқайыр хандығы. Енді логика. Енді Италия емес. Италия бірден сөйлейміз. Жоқ, бұл бірден онда Моғолстан болу керек. Енді өйткені Керей мен Жәнібек бірден Есенбұғыға барды. Иә, Моғолстан. Иә, жоқ енді сіз бірінші жауап бердіңіз, Меруерт ханым. Меруерт ханым 1 балл. Алдында 5 ұпай. Жақсы. Енді екінші кезеңнің соңғы сұрағы, кішкене ән өнеріне, мәдениетке оралсақ. 1975 жылы Мұқағали Мақатаев жазған «Есіңе мені алғайсың» әнін халыққа кеңінен таратқан композитор. Композитор, иә. 75 жылы, да? Иә, 75 жылға «Есіңе». Яғни, айтпақшы құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейік. Бұл бағдарлама 9 ақпан күні түсіріліп жатыр. Бүгін Мұқағали Мақатаев атамыздың ақиқ ақынының туған күні, иә. Құтты болсын. Құтты болсын. Иә, енді бұл сұрақ дәл осы кісіге арналады. 93-ке келді ғой бүгін. Иә, бұл да логикалық салсаңыздар бірден табасыздар. А нұсқасы: Сәкен Майғазиев, Б. Баунур Қыдырбек, С. Медеу Арынбаев, Д. Елена Әбдіқалықова. Елена Әбдіқалықова. Жақсы, иә, дұрыс айтыңыз, Елена Әбдіқалықова. Өйткені Сәкен Майғазиев ол кісі көбінесе әнші ретінде. 05 композитор. Жақсы, есеп 6-6 тең келе жатырмыз. Бұл екінші кезең болатын. Екінші кезең тең аяқталды. Енді үшінші кезең. Құрметті көрермен, бұл Quiz Please интеллектуалдық ойынның үшінші кезеңі. Біз бастаймыз. Бұл кезең, яғни суретті сипатта деп аталады. Бұл жерде тарихи тұлғалардың суреттерін екі қос спикерға көрсетем. Екеуі кім дұрыс жауап береді, соған 2-2 балдан. Және тағы бір ескерту, екеуіңізге бөлек-бөлек екі суреттен көрсетем. Содан балл жинайсыздар. Бірінші сізге көрсетіп аламын, екі рет, одан кейін сізге деген сияқты. Тамаша. Әртүрлі сурет болады. Иә, әртүрлі тұлғалардың суреті. Ендеше бастаймыз. Арман мырза, кімнен бастаймыз? Арман мырза. Иә, Арман мырза. Сіз қарап тұрсыз, қорқыныш толып кетеді деп. Жақсы. Арман мырза, дайын болсаңыз, сізге оңайға қойын бүгін. Жақсы. Әбден жеңіл жасадық. Енді. Жақсы. Ал дайын болсаңыз, Арман мырза, мына сурет кім? Тапсаңыз, сіз айтпаңыз. Бұл Шакен Айман. Өте жеңіл болды. Сізге, яғни айтпақшы, менің басында, сөзінің басында айтқандай, бұл кісі туралы сипаттасаңыз, сізге тағы 2 балл қосып беремін. Шакен Айман жылы барлығы біледі. Қайда қайтыс болды деген сияқты. Туған жылы деген 90 басында сұрақ болды ғой. Енді 34-ші жылы киностудия шыққан атындағы біздің қазаққа белгілі актер болған, кезінде кинолары болған, фильмдері бар бұл кісінің деген, мен бір-екі киносын көргенмін. Жарайды, Арман мырза, енді кішкене білгеніңізше айтып жатырсыз ғой, бұл кісі қай жерде қайтыс болды, қай қалада, соны білсеңіз, сізге 2 балл қосайын. Қай қалада қайтыс болды? Алматы қаласы. Шетелде. Францияда қайтыс болды жерден келген. Мәскеуде ма? Айтпаңыз. Білмедім ау енді. Мен Францияда ойлағанмын. Жоқ, айтпаңыз. Жарайды, бір балл қосып бір балл. Шәкен Айман деп атсыз. Төрет таптым ау. Жақсы. Шәкен Айман, иә, Мәскеу қаласында қайтыс болды, иә. Жол апатынан қателеспесем, жол апатынан қайтыс болды. Екінші сұрақ, былай кезек-кезектен қояйық сізге. Мына суретте кім бейнеленген? Тұрар Рысқұловтың бейнесі. Енді бұл Тұрар Рысқұловтың ең ерекше бұл қазақ атауларын қазақ жерлерінің бұрынғы Ресейде қойылған нөмірленген ғой. Бірінші отделение, екінші отделение деген соның барлығына қазақ атауларын алып келген танымал тұлға. Және де енді Моңғолия дейміз ғой, Ұлан Батыр деп сол астанасында атауын атаған осы Тұрар Рысқұлов. Енді мен Жамбыл облысының тумасы ретінде Тұрар Рысқұловты білмеген ұят болады. Шерхан Мұртаза осы Қызыл жебе романы түгелдей осы Тұрар Рысқұловтың өміріне арналады. Автоматты дос бал қойсаң да болатын сияқты. Арман мырза, енді бізде 2 балл, иә? 2 балл, аз. Толыққанды айтты, кім екенін тапты. Ал Арман мырза, келесі сурет, мына тұлға кім? Жақында бұл кісі туралы фильм түсірілді. Телесериал болды, одан кейін резонансты түрде кинотеатрға шықты. Иә. Кім ғой? Әміре. Жоқ, бұл қай ескі сурет екен. Бір қарап жүрейін тағы да. Қараңғы қазық көгінде өрмелеп жүр. Жастарды ағартуға қараңғылықтың көгінде күн болмағанда кім болам деп жазған.
20 жасында бұл редактор. Сіз айтпай тұрыңыз. Жоқ, білмейсің. Бұл білмейсің. Міржақ Дулатов. Ол Міржақ Дулатов. Оян қызық деген жаңа. Иә, Міржақ Дулатов дейді. Жақсы. Ештеңе етпейді. Сол фильмге бармағанды бәрі көреді. Жақсы. Енді сізге, Меруерт ханым, соңғы суретіміз. Мына кісіні білетін шығарсыз. Барлығы білетін шығар. Тоқтар Әубәкіров, енді бұл кісіні қалай танымаймыз. Кішкене ақпарат беріп. 92 жылы 2 қазанда тұңғыш рет бұл кісі біздің ғарышқа ұшқан, Қазақтан шыққан тұңғыш ғарышкер. Яғни біздің бүгінгі күнге дейін 2 қазан жалпы Қазақстанда ғарышкерлер күні есебінде саналады. Өте сондай білімді және де тың эксперименттер жасап өзінің әлі күнге дейін қоғамдағы бір қоғамның жақсы жаққа қарай жұмыс жасауына өзіндік бір үлесін қосып жүрген қайраткер. Тамаша. Құтты болсын, 2 балыңыз. Сізде 4 бал болса, 3-ші кезеңде 4 бал болса, сізде 1 ұпай. Құрметті көрермен, мінекей біздің өте тартысты және қызықты ойынымыз қызық болды, ә, негізі? Өте қызық болды. Қызықты ойынымыз міне өз мәресіне жетті. Және ойынның қорытындысы бойынша Арман Ақбердиев те 7 ұпай. Және Меруерт ханым да 10 ұпай. 10 ұпай болды. Бірінші, екінші турда бірге келіп жатыр. Суретте кішкене танымай қалды. Айтып отырмын ғой, өте тартысты ойын болды деп. Себебі көрдіңіздер ғой, басында Меруерт ханым кішкене сізге жеңілдік жасап айтып отыр, оны да ескеру керек. Иә. Тарихшы ғой. Жақсы. 7-де 10 ұпаймен Меруерт ханым жеңіске жетті. Құтты болсын. Рахмет. Тарихшымен шыққаныма қуаныштымын. Міне сол бүгін сосын мен айта кетейін, мен Арман мырзаға айтқан жоқпын, сіз тарихшы деп. Студияға кіріп айттым ғой, естігенім сол. Жақсы, мінекей құрметті көрермен, біздің квиз плиз интеллектуалдық ойымыз өз мәресіне жетті. Сіздерге қонақтар көп рахмет. Біздің ұлттық тарихымызды, төл тарихымызды ұмытпайық. Келесі бөлімді күтіңіздер, бізге комментарий жазыңыздар және бізбен бірге квиз ойын ойнап отырыңыздар. Thank you.